Қарапайым тау ардагеріне құрмет көрсетілді. Арыс қаласында дүниеге келіп, шаруаға жастайынан араласқан ғасыр куәсі, балалық шағын нәубет және Ұлы Отан соғысы жылдарында өткізген. 17 жасында Төлеби тұрғыны атанған Сағат Әбілдәқызы 11 құрсақ көтеріп, 4 ұл мен 3 қызын тәрбиелеп өсірді. Алтын алқа иегері, бүгінде перзенттерінен сүйген 22 немересі мен шөберелеріне мейірімін төгіп, құрметке бөленіп отыр. Бақытты әже бүгін 95 жасқа толды. Мерейтой иесін аудан әкімшілігі мен ардагерлер кеңесі мүшелері құттықтады. Темірланды жұмыс істедім 13-мнен. Екі ағам армияға кетті, жоқ болды. Шешем қәрі болды. Соны. Төртінші қиласа оқыдым мен. Төртінші қилас. Басқа жұмыс істеппеттім. Шаруа. 46-шы жылы 1-ші январда шықтым 17 жасымда. 11 бала тудым. Аллаға шүкір. Иә, 6 ұл, 5 қыз, 11 бала тудым. Айтқаным мен жүргенім сауық. Нұрдым, ойнап күліп жүрдім, шалым момын жақсы еді. Шаруа еді. Елдің ауданымыздың абыройлы азаматы Сағат Әбілдәқызы бүгінгі күн 95 жасқа толып жатыр. Соған аудан әкімшілігінің атынан, аудандық ардагерлер кеңесінің атынан, аудандық жұмыспен қамту орталығының атынан келіп апамызды құттықтап жатырмыз туған күнімен. Мына өсірген ұрпақтарыңыздың барлығы, немереңіз, шөбереңіз барлығы бақытты өмір сүріп, елдің үлкен азаматы болсын деген тілек айтқымыз келеді. Мынау адресат аудан әкімінің берген адресаты, бұның ішінде барлығы жазылған. Бұл кісінің қандай жұмыс атқарған, не істеген, соны тапсыруға рұқсат етіңіздер.